балбал тасты бізде көбінде теріс айтып жүр. Балбал тас деген сөз ана күлтегін ескерткіш, тұйық культура ескерткіштеріндегі ескерткіштерінде комплекс болады үлкен. Сол комплекстердің алдынан шығысқа қарай қадап кеткен қада тастар. Кейбіреуі 1 километр, кейбіреуі 2, кейбіреуі 3 километр кешегім кетеді. Кейбіреуінде мысалы 100, кейбіреуінде 200, 300 кешегім тастар шаншып кеткен. Ол қалай дегенде, қазір мысалы кісіні аруақтар жерлегеннен кейін әрбір адам бар бір екі күрек, үш күрек топырақ тастайды ғой. Қазір солай болып кетті, жеңілдетіп. О заманда бір тас қадап кететін болған. Мысалы мен үйсін тайпасының адамымын, иә. Міне мен мынаны қададым. Үйсін тайпасының пәленпей руының адамдары ішіндегі мен де қатысын деп содар өздері сол тасқа көбі кейбіреу таңбасын ойып, кейбіреу таңбасы жай тасты қадап-қадап кете береді. Сондықтан бұл бұдарды балбал тас деп атаған сол дәуірде. Ал енді ана тас мүсіндерді, тас мүсіндерді аңыр деп атаған. Аңыр. Мысалы аңыр пәңгіріп қалдың ба деген сөз бар ғой. Сол мүсін деген сөз бізге парсыстан кірген сөз. Парс тілінен бізге кірген. Ол біздің сөзіміз емес. Біздің түріктердің таза өзінің тілі бойынша сол замандағы мүсінді аңыр деп атаған. Сол дәуірде біздің ата-бабаларымыз жаңағы граниттен, мрамордан адамдардың мүсінін жасаған. Сол мүсінді аңыр деп атаған. Осы расын бір кішкене жөндеп түсінуіміз керек. Біздің көбінде мына тарихшыларымыз, жазушыларымыз, журналистеріміз бұны біле бермейді. Мен әрбір сөйлеген сайын осыны айтып беріп жүрмін.